Ал оңтүстік Қазақстанда жарты жылдан бері іс-түссіз жоғалып кеткен азаматтың өлі денесі табылды. 23 жастағы жігітті өз сүйіктісі арнай тапсырыспен өлтірткен екен. 23 жастағы Нұрбол маусым айында хабарсыз кетіп, іс-түссіз жоғалғандар санатына кірген. Өз көлігіне отырып үйден шыққан бетте қайтып оралмаған азаматты жақындары жарты жылдан бері іздеп келеді. Қаралмаған жер қалмаған маңайда. Балаларының не өлі не тірісін біле алмаған ата-ананың ақыры қауқарлары таусылған. Тек 6 айдан соң ғана Алтай азаматтың қасақана өлтірілгендігі туралы қаралы хабар келген отбасына. Күдіктілер де көп ұзамай құрықталып, Нұрболдың көмілген жері де анықталған. Biz onun көлігін отырдық та қармағалайық деп гаражға соқтық. Кейін оның әпкесіне тиесілі жиһаз цехі орналасқан пақта қорға бардық. Ол күрек салып берді. Ал жігіт біздің жоспарымыздан хабарсыз еді. Біз балыққа бара жатырмыз деп ойлады. Нұрбол қасындағылардың жоспарын қала сыртына шығып, су қоймасының қасына келгенде бірақ білген. Азаматты азаптап өлтірген екеудің қылмысты сипаттау да қорқынышты. Ол қауіпсіздік белдігін оның мойнына байлап тұншықтыра бастады. Мені көмекке шақырған жан дауысы шығып жатты. Ал мен көліктің артқы есігінен келіп белдікті одан сайын қыстым. Одан кейін көметін орын тауып жер қаздық. Тергеу барысында өз сүйіктісін өлтіруге тапсырма берген 39 жастағы кәсіпкер әйел болып шықты. Тергеу мәліметінше бірге тұрып келген азаматы қайта-қайта ақша сұрап, бермесе қол жұмсауды әдетке айналдырған соң көзін құртуды ойластырады. Және бұл жауапты істі өзгеге емес, өзінің туысқан інісіне тапсырыпты. Тегін емес, өлтіріп мәйітін жерге көмген үшін 1 миллион теңгені санап берген көрінеді. 800 бер, 1 миллион бер. Такие денег я не могу раскидывать. Это большая сумма. Даже если было бы 500, это для меня много. И жизнь Нурбола, извините меня, она очень дорого уже стоит. Жанжал шыққан, ұрыс керіс соң езде ұра бастаған, және де жәуірленуші осы азаматшаның бизнесіне қол салмақшы болған. Осы себептер оны ауыр қылмысқа итерген баруына. Үш күдікті де қазір тергеу абақтысына қамалған. Олардың үстінен адам өлтіру бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ұсталғандардың кінәлері дәлелденсе, бір отбасын азаматынан айырғандар 20 жылға дейінгі уақыттарын темір тордың арғы жағында өткізулері мүмкін. Лимар Сарих, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.